Еліміздегі шағын және орта бизнес өкілдері ірі кәсіпорындардан қаржылай және келісім шарттық көмек алуда. Бұл Астанада өтіп жатқан қазақстандық өнім жасаймыз атты 5-ші форумның арқасында мүмкін болып отыр. Шараға қатысушы компаниялар отандық үлесті дамытудағы тәжірибелері мен бағдарламалары туралы айтып берді. Отандық тауар өндірушілерді қолдауға бағытталған форумнан тілшіміз Мөлдір Доспаева толықтырады. Шағын және орта бизнес жаңа инновациялық кәсіпорындар төңірегінде дамуы тиіс. Елбасының халыққа жолдауында айтылған бұл сөзі бүгінгі қазақстандық өнім жасаймыз форумының негізгі ұстанымы. Мәселен, бүгінде ірі компаниялар шағын және орта бизнесті өркендетуге тауарлар мен қызметтерді жеткізіп, өндіріс жұмысын дамытуға барлық мүмкіндіктерді ұсынуда. Осының арқасында беделді кәсіпорын төңірегінде жергілікті тауар өндірушілер мен қызмет көрсетушілерден құралған белдеу қалыптасып келеді. Бүгінгі форумда сол белдеуде орналасқан 150-ге компанияның басы қосылды. Бұдан бөлек шараға қазақстандық және шетелдік тауар өндіруші кәсіпорындардан 500-ден астам делегат қатысуда. Ірі корпорациялар шағын және орта бизнес өкілдеріне сатып алу және ұзақ мерзімді шарттарға қол қою жолымен ғана емес, сондай-ақ профильдік емес цехтарды аутсорсингке беру жолымен жабдықтарды жаңартуға және өндірістерді ашып, оларды ұлғайтуға қаржылық көмек беру жолымен қолдау көрсетіп келеді. Жиын алаңында шағын кәсіпорындар тіпті Еуразиялық экономикалық одақ аясында өз өнімдерін шет мемлекеттерге шығаруға мүмкіндік алады. Біздің мақсатымыз жұмыс орнын ашып отырған кәсіпорындарға көмек көрсету. Қазақстандық өнім жасап отырған компаниялар болашақта өз тауарларын өзге мемлекеттерге саудалайтын болады. Осы орайда біз Балқаш пен Жезқазғанда корпорацияның қауымдастығын аштық. Ол ұйымдарға мүше компаниялар автоматты түрде біздің қолдауымызға ие болады. Ресей, Беларусь елдері кәсіпорындармен тиімді бәсекелесу үшін бізге модернизация керек. Өнімнің сапасын жоғарылату қажет. Әрине, мұның бәрі қаржы талап етеді. Осындай форумдардың арқасында біз өзімізді таныстыруға мүмкіндік аламыз және ірі компаниялар тарапынан қолдауға ие боламыз деген ойдамын. Сонымен қатар форум аясында өз өнімдерін болашақ серіктестеріне ұсынған тауар өндірушілердің көрмесі ұйымдастырылды. Мөлдір Доспаева, Ержан Қанапияұлы, Астана.